Ел жаңалықтары. Банктер азаматтарды жалғыз баспаналарынан айыруда. Ал сот орындаушылары 10%-дық сыйақылар үшін басбұзарлыққа барып жатыр. Дағдарыс кезінде несиесін бірер жыл төлей алмай қалғандарға соттарда қараспай отыр. Азаматтық іс жүргізу кодексінің 233-ші және 240-ші баптарының талаптары әр жерде әркелкі орындалып жатқан көрінеді. Төлем төлеуде мерзімін ұзарту мен бөліп беруге заңды мүмкіндік барын ескермейді. Ол ма? Бәрінен сорақысы, құрылыс компанияларының үлескерлердің ақшасына салған үйлерден пәтер бермейтін түрі бар. Себебі олар дайын үйлерді қолжетімді баспана 2020 бағдарламасының аясында сатып жіберуді діттейді. Осындай шағымдарын жаудырған бір топ азаматтар митингке шықты. Қазір тұрғын үйлер салынып жатыр. Жұрттың пәтер алатындарына сенімдер де ояна бастады. Ал банктер сот шешімдеріне сүйеніп ипотекалық несие мен үй алғандарды да өз үлес ақшасын қосып енді алатындарды да мүліктерінен айырмақшы. Несие алғандардың дені банктер алдындағы негізгі қарыздарынан құтылып 3%-дық мемлекеттік баж салығын төлеп қойған. Ендеше несие төлемдерін одан әрі төлеуді жалғастырып жатқан азаматтардың құқы тапталмауы керек деп есептейміз.